Сәлеметсіздер ме, сіздер ме Заңғарағай, бүгінгі видеомызда математика 6-шы сынып, БЖБ нөмірі 1, 290, бұл бірінші нұсқа. Видеоға бірден лайк басыңыздар, комментарий қалдырып, достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер. Сұрақтары мінекей осындай, 4 сұрақ барлығы. Жәбілшіктер амалдар қолдану, периодты ондық бөлшектер, және өрнектерге амалдар қолдану болып табылады. Егер де қазір бұл видеоны мұғалімдер көріп отырған болса, видеоның астында комментарийде осы сұрақтардың Word түріндегі нұсқасын дайындап қойдым. Сіздер өздеріңіз оқушыларыңызға сандарын немесе сөздерін өзгертіп бақылау жұмысын ала аласыздар. Ал оқушылар, сіздер осы видеоны соңына дейін көру арқылы БЖБ-ға дайындалып, өз нұсқаларыңызды өздеріңіз орындай алатын боласыздар деген ойдамын. Бастайық. Бірінші есеп, мына жерде берілген амалдарды орындауымыз керек. Жай бөлшектер бар, натурал сандар көбейту, азайту барлық амалдар бар екен. Мұндай есептерде балалар қадам бойынша орындағанымыз дұрыс, яғни бірінші мына жақшаны орындайық, бұл бізде бірінші қадам болсын, мына жақшаны орындайық, бұл бізде екінші қадам болсын, сосын бөлу амалын үшінші орындайық, көбейту амалы әрине төртінші орындалады. Иә? Сонымен бірінші қадам. Минус 2 қосылған 1/12-ден 7. Балалар, егер де амал орындаған кезде таңбалары әртүрлі болатын болса, таңбалары, қараңыздар, 2-нің таңбасы азайды минус, ал 1/12-ден 7-нің таңбасы плюс. Егер де осылай таңбалары әртүрлі болатын болса, біз модулі үлкеннен модулі кішіні азайта аламыз. Яғни 1-ден 2-ні азайта алмаймыз, онда 2-ден 1-ді азайтамыз. 2-ден азайтамыз 1/12-ден 7. Осылай модуль үлкеннен модуль кішіні азайтамын деп жазып қоямыз да, жақшаның сыртына модулі үлкеннің таңбасын қоямыз. Яғни 2 бізде үлкен болып тұр, оның таңбасы минус болып тұр, міне минус болып қоямыз. Осылай. Енді минус болып жақшаның ішін орындай береміз. 2-ден 1/12-ден 7-ні азайту үшін 2-ні аралассаң айналдыру керек, ол да 1/12-ден 12 болып жазылады. Міне келіңіздер. Бұл 5-ші сыныпта өткен болатынбыз. Натурал саннан аралас санды азайту деп. Мынау натурал санды аралас санға айналдыру керек. Яғни 2-ден 1-ді азайтамыз да 1 бүтін деп қоямыз да, бөлшектің алымына да бөлімде 1 дей сан жазып қоямыз. Кез келген 1 дей сан жазып қоюға болады, бірақ та біз 12-ні таңдап аламыз ортақ бөлімін беру оңай болу үшін. Енді минус деп қояйық. 1-ден 1-ді азайтатын болсақ 0, 1-ден бөлшек жазамыз, 12 мен 12-нің ортақ бөлімі 12. 12 азайтамыз 7-ні болады 5. Яғни 12-ден 5. 2-ден 1/12-ден 7-ні азайтатын болса, 12-ден 5 қалады, және мынау үлкен модуль үлкеннің таңбасын қоямыз. Яғни жауабымыз біздің қазір минус 12-ден 5. Енді қараңыздар екінші қадам. 8-ден 3 азайтылған 6-дан 1. Енді балалар бөліміне бірдей қылып келтірейікші, қайсысы үлкен, қайсысы кіші екендігін біліп алу үшін. 8 бен 6-ның ортақ бөлімі бізде 24. Яғни мына бөлшектің алымында, бөлімінде көбейткім келіп тұр 3-ке. Мына бөлшектің алымында, бөлімінде көбейткім келіп тұр 4-ке. Бөлшектің алымында да бөлімінде де бірдей саны көбейтсек мәні өзгермейді. Сонда бізде мынау 24-тен 9 дегенді білдіреді, ал мынау 24-тен 4 дегенді білдіреді. Яғни 24-тен 9, 24-тен 4-тен үлкен, яғни азайту орындауымыз деп оңай екен. Яғни 9-дан 4 азайтамыз болады 5. Енді бөлу амалын орындайық. Үшінші қадам бөлу амалы. Мынау 12-ден 5-ті, яғни минус 12-ден 5-ті бөлемін 24-тен 5-ке. Сіздер білесіздер, бөлу амалы дегеніміз ол көбейту амалы 24-тен 5-ке керісіншесіне көбейту, яғни бөлу амалын көбейтуге айналдырып 24-тен 5-ті 5-тен 24 деп жазып аламыз. Қысқартуды орындасақ болады. Тек қана көбейту амалы болып жатқанда қысқартуға болады. 5 пен 5-ті қысқаратын болсақ 1 және 1 қалады. 12 мен 24 екеуін де 12-ге бөлейік. Мына жақта 1, мына жақта 2. Мына минус таңбасын ұмытпаймыз, бөлшек сызамыз, 1-ге 1-ді көбейтсек 1, 1-ге 2-ні көбейтсек 2, бұны яғни минус 2 деп жазып қойсақ болады. Келесі соңғысы 4-ші қадам көбейту амалы. Минус 2 деген шыққан санымызды мынау 4/3-тен 1-ге көбейтейік. Көбейту амалында білесіздер сіздер, мынау аралас санды айналдыру керек, бұрыс бөлшекке 3 жерде өтетін 12, 12-ге 1-ді қоссақ 13. Сосын кейін мынау 2 саны 13-ке көбейтіледі, болады 26. Минус 3-тен 26-ны біз айналдыруымыз керек аралас санға. 3-ке көбейтеміз 26-ға жақындау үшін, неше көбейтсек болады? 8 жердегі ішім 6 жердегі ішім 24, 7 жердегі ішім 6 жердегі ішім 18, 7 жердегі ішім 21, 8 жердегі ішім 24, 9 жердегі ішім 27 болып басып кетеді. Біз енді 8 деп береміз сонда. 8 жердегі ішім 24, 2-ні қоссақ 26. Минус 8/3-тен 2 деген жауапты алып тұрмыз. Ең жауабы минус 8/3-тен 2. Бұлай қадам-қадам бойынша жауаптарын шығару жолдарын сіздер көрсету керек сіздер балалар. Түсінікті болса
4 сөзден тұратын комментарий жазайық, түсініксіз болса сұрақтарыңыз қойыңыздар. Мен барынша жауап беруге тырысатын боламын, жалғастырамыз. Келесі екінші сұрақ, өрнектің мәнін табыңыз дейді. Бұл жерде де жай бөлшек сан, бірақ периодты ондық бөлшектер берілген екен. Периодты дегеніміз, мына беріліп тұрған сан, мынау 0, 4, 23, жақшаның ішінде 7 деген санымыз. Бұл бізде 0, 4, 23, 7 қайталана береді деген сөз. Келесі кезекте 0,5, жақшаның ішінде 61. Бұнда 0,5 периодында 61 деп айтамыз. Яғни анау 0,5 периодында 61 дегеніміз 0, 4, 5, 61, 61, 61 болып қайталанып кете береді деген сөз балалар. Енді бізде осы қандай жай бөлшек түрінде жазылатындығын табуымыз керек. Мына жерде мысалы 450-ден 43 деген жай бөлшекке қосуымыз керек қой. Мына осында қай жанды жай бөлшек? Жай бөлшек ретінде қалай жазылады? Яғни қандай санды қандай санға бөлген кезде мынандай сан шығады. Оны қалай табамыз? Оны былай табамыз. Шығару жолын бастайық. Енді берілген қайтадан жазатын болсақ 0,123 периодында 7 қосылған 450-ден 43 бұл алымында бөлімінде 0,5 периодында 61 азайтылған 495 бөлімін алымында 113. Енді бөлшек сызығын сызамызда бөлшек қосылған бөлшек 450-ден 43 бөлшек азайтылған бөлшек 495-тен 113. Яғни мынау ондық бөлшек санды, ондық бөлшектің периодты ондық бөлшек түрінде тұрған санды бір жай бөлшекке айналдыруымыз керек. Ол қалай болады? Енді қараңыздар, бөлшектің бөліміне бастайық. Бөлшектің бөліміне былай жазылады. Жақшаның ішінде қанша сан тұрса, сонша 9 жазамыз. Жақшаның сыртында үтірге дейін, үтір мен жақшаның арасында қанша сан болса, сонша 0 жазамыз. Мінекеңіздер, бұл бөлімін сөйтіп жазамыз. Мына астында солай істейікші. 0 бүтін жақшаның ішінде қанша сан болса, сонша 9, яғни 6, 1 деген 2 сан тұрса, 2, 9 жазамыз. Сонан соң үтір мен жақшаның арасында қанша сан болса, сонша 0 жазамыз. Мінекей. Енді біз алымына не жазамыз? Алымына үтірден кейінгі сандарды жазуымыз керек. 2, 3, 7 деп, яғни 237. Содан азайтуымыз керек үтір мен жақшаның арасындағы санды. Міне осы санды мына жерге жазамыз. Келесі мысалы. Үтірден кейінгі барлық санды жазамыз. 561. Сол жақшаға дейінгі санды азайтамыз. Мінекеңіздер. Сәйкесінше 237-ден азайтамыз 23-ті, болады 214. Яғни мына жерде 214 деген сөз. 561-ден азайтамыз, сонда 556. 556 деген сөз. Мінекей балалар осылай. Енді тексеріп көретін болсақ, қазір есепті тексеріп көретін болсақ, мысалы 214-ті 900-ге бөлейік. 214 бөлінген 900. Көріп тұрғандарыңыздай, мінекей 0, 4, 23 деді дағыны 7 қайталанып кетті. Мынаны тексерейік. 556 бөлінген 990. 0,5 деп 61, 61 саны қайталанып кетті. Сол 61 саны мен жақшаның ішінде тұрған себебі сол. Яғни біз периодты ондық бөлшекті жай бөлшекке дұрыс айналдырдық деген сөз. Енді былай сезек болады. Енді ортақ бөлім берсек болады бірденнен. Ортақ бөлім беріп алымын орындасақ болады. Алымында ортақ бөлім әрине 900 болып тұр. 900-ді 900-ға бөлсек 99 көбейткіші 1. 900 450-ге бөлсе 99 көбейткіші 2. Сонда 214-ті қосамыз 43-ке 2-ні көбейтетін болсақ 86 болады ғой. Бөлімінде 990 мен 495. 990 әрине 495-ке бөлінеді 2 болып, сондықтан 990-ның өзі ортақ бөлім болады. 990-ды 990-ға бөлсе 1, мына жерде 2. Сәйкесінше 556-дан азайтамын 113-ті, көбейтемін 2-ге. 226 болады. Тең бөлшектің
Алымын есептейік. 900-дан 214 қосылған 86 болады 300. Бөлшектің бөлімде не болатыр? 990 556-тан азайтамыз 226-ны болады 330. Енді алымында бөлімінде тұрған бөлшектерді жеке-жеке қысқартайық. Яғни 300-ді 300-ге бөлсе 1, 900-ді 300-ге бөлсе 3. Енді мына жерде 330-ға бөлейін деп тұр қой сонда, иә? Тағы да мінекей 3-тен 1 шығайын деп тұр. Сәйкесінше бөлшектің алымында да 3-тен 1. Бөлшектің алымында да 3-тен 1. Бөлімінде де 3-тен 1. Ал 3-тен 1-ді 3-тен 1-ге бөлетін болса 1, яғни 1-дей санды бөлетін болсақ 1 шығады ғой. Есебіміздің жауабы 1 деген сөз. Мінекей балалар осындай оп-оңай тапсырмалар. Мына 900-450 деген сандардан қорқып кетпеңіздер. Ортақ бөлім беруге ыңғайлы болып тұрған сандар бұлар негізінде 450, 495 деген секілді сандар ортақ бөлім беруге ыңғайлы болып тұрған сандар. Мінекей түсінікті болса комментарий жазайық. 3-4 сөзден тұратын комментарий жазсаңыздар видеоға пайдалы болушы еді. Достарыңызға осы видеоны жіберуді ұмытпаңыздар. Жалғастырайық. Келесі нөмір 3-ші тапсырма. Мынау А қосылған Б көбейтілген С тең А С қосылған Б С көбейтудің үлестірімділік қасиетінің орындалатын А тең 0.2, Б тең -0.3, С тең -0.5 сандары арқылы тексеріңіз дейді. Яғни бұл жерде айтып тұрғаны мына теңдіктің сол жағындағы өрнек теңдіктің оң жағындағы өрнекке тең деп айтып жатыр. Соны тексеріңіздер деп жатыр. Жарайды, қазір тексереміз. Ол үшін біз бірінші сол жағындағы өрнекті жазып алайық. А қосылған Б көбейтілген С. Мәндерін орнына қояйық. А-ның мәні 0.2, Б-ның мәні -0.3. Қосылған дейміз де, -0.3 деп жазамыз. Сәйкесінше келесі, осы жақшаның сыртында тұр, көбейту С. Сыртында бізде -0.5 жазу керек. -0.5. Жақшаның ішін орындайтын болсақ, қосу азайту қатар келсе, жақшаны ашқан кезде азайту болып ашылады. 0.2 азайтылған 0.3. Сыртында -0.5 бар, көбейтіліп тұрған. Сәйкесінше 0.2-ден 0.3-ті азайтатын болсақ, -0.1 болады. Тағы да сыртында -0.5 көбейтіліп тұр. Сіздер білесіздер, теріс таңбалы санға теріс таңбалы санды көбейтсе, оң таңбалы сан шығады. Минусқа минусты көбейтетін болса, плюс шығады. 0.1-ді 0.5-ке көбейтейік. Бағаның түрінде көбейтсек болады, немесе жай бөлшекке айналдырып 0.1 көбейтілген 0.5 деп жазсақ болады. Сонда 1-ге 5-ті көбейтсек 5, 10-ға 10-ды көбейтсек 100, яғни 0.100-ден 5 деп жазамыз. Енді теңдіктің сол оң сол жағында өрнекті жаздым, енді оң жағындағы АС қосылған БС өрнегін жауабын жазып көрейік. А-ның орнына тағы да 0.2, Б-ның орнына жоқ, С-ның орнына қоямыз. С 0.3 -0.3 қосылған Б-ның орнына -0.3, С -0.5. Мына жерде балалар С-ның орнына -0.5 қоямыз ғой. Мен қателесіп шықты қойып жіберіппін. -0.5. Енді оң таңбалы санға теріс таңбалы санды көбейтсе, теріс таңбалы сан шығады, плюсқа минусты көбейтсе, минус шығады. 0.2-ге 0.5-ті көбейту керек. Енді оны тағы да жағында жазсақ болады, яғни 10.2 көбейтілген 10.5 деп. Иә? Таңбасы минус болайын деп тұр. Тағы да ал мына жерде қарап тұрғандарыңызды минус таңбалы санға минус таңбалы сан көбейтіліп жатыр. Яғни 2 минус 1 бірін жояды. 0.3-ке 0.5 көбейтілген деп жатыр. Жауаптарын жазатын болсақ, минус 10-ға 10-ды көбейтсек 100, 5-ке 2-ні көбейтетін болсақ, оны алым мен алым, бөлім мен бөлімін көбейтеміз ғой. 10-ға 10-ды көбейтсек 100, 5-ке 3-ті көбейтсек 15. Сәйкесінше 100-ден 10-нан азайту керек, 100-ден 15-ті, а жоқ, қосу керек. Енді қараңыздар, біреу минус, біреу плюс. Мынау орындарын алмастырып жазып қоя саламыз. Қосылғыштардың орындарын ауыстырғанмен мәні өзгермейді, сіздер білесіздер. Яғни 100-ден 15-тің таңбасы оң сақталды, 10-нан 100-тің таңбасы минус сақталды. Мен ештеңе өзгерткен жоқпын, орындарын ауыстырып қойдым. Ортақ бөлімі 100, 15-тің 10-ды азайтсақ 5, яғни 0.100-ден 5. Яғни болашақта, көрдіңіздер ма, екеуінің де жауабы бірдей. Яғни үлестірімділік қасиеті орындалып тұр. Яғни екі мынау А С қосылған Б С өрнегін есептеген кезде екеуінде екі қосылғышта да С болғандықтан С-ны жақшаның сыртына шығарып жіберіп бірінші А Б екеуін қосып сосын барып С-ны көбейткен ыңғайлы екен, егерде тиімді тәсілін орындағыларыңыз келсе.
Onu қазір біз дәлелдедік. Жалғастырайық. Келесі төртінші сұрақ. Алихан бір саны ойлады. Осы саннан 0-0.5-ті алып, нәтижесін 1.2-ге көбейткенде 7.2 саны шықса, Алихан бастапқыда қандай саны ойлады дейді. Енді Алихан бір саны ойлады, ол санды әрине біз x-те белгісіз болғаннан кейін x-те белгілеп аламыз. Бұл жерде бір балалар шатастыратын нәрсе. Мынау жай ғана 0.5 па немесе -0.5 па? Алдында тұрған мына сызықша минус болуы мүмкін ба? Или сызықша болуы мүмкін ба деген секілді сұрақтар болады. Оны былай тексереміз. Қарап отсақ, 1.2-нің алдында ешқандай сызықша жоқ. Сондықтан 1.2 плюс деген сөз, ал мына 0.5 минус, яғни теріс таңбалы сан деген сөз. 7.2 де бізде оң таңбалы сан деген сөз. Сондықтан алдында сызықша емес, ол минус, яғни таңбасы. Енді кеттік. Осы саннан -0.5-ті алып дейді. Азайтамыз -0.5-ті. Міне осылай жазылады. Егер жай ғана x азайту 0.5 деп жазып қоятын болсаңыздар, бұл x-тен 0.5-ті азайту дегенді білдіреді. Біз x-тен 0.5-ті азайтып отқан жоқпыз, x-тен -0.5-ті азайтып отырмыз. Сондықтан ол былай жазылады. Иә, азайтқаннан кейін істеді. Нәтижесін 1.2 көбейткенде, мынаның нәтижесіне балалар, осыдан шыққан санға 1.2-ні көбейткенде шығады дейді 7.2. Осы теңдеуді шешуіміз керек әрине. 2 минус плюсті береді, x қосылған 0.5. Мынау көбейту амалы бір жақ бөлу болып барады, яғни 7.2-ні 1.2-ге бөлу керек. 7.2 бөлінген 1.2. Бұл дегеніміз жаңа 72 бөлу 12 дегенді білдіреді ғой. Болады бізде 6. Плюс 0.5 теңдіктің арғы бетіне минус 0.5 болып барады. Алттан 0.5-ті азайтатын болса 5.5. Сәйкесінше Алиханның ойлаған саны 5.5. Тексеріп көрелік. 5.5 санына Алиханның ойлаған санына ойлаған санынан 0.5-ті азайтайық. Яғни минус 0.5 азайтайық. Кешіріңіздер. Сосын барып шыққан санға көбейтейік 1.2-ні. 2 минус плюсті береді. Ол 6. 6-ға 1.2-ге көбейтеміз. Шынымен де 7.2 шығады балалар. Мінекі төртінші тапсырмамыз осындай. Сонымен барлық тапсырмаларды түсіндірдім. Каналға жазылып қоңырау шалып басып қойыңыздар. Сонда келесі 1-2 ТЖБ видеоларын өткізіп алмайтын боласыздар. Достарыңыз осы видеоны жіберіңіздер. Олар да видеоға қарасын, лайк басын, комментарий жазсын. Дәл қазір видеоны көріп отырған болсаңыз, ағай, мен соңына дейін қарадым деп жазсаңыз, қуанып қалушы едім. Комментарийіңізге лайк басып жауап қайтарамын. Сіздермен болған заңғар ағай, келесі кездескенше.